Ақын алақанұлы, қара байталдың қасіреті. Түнгі ұйқысын төрт бөліп, мазасы бек кеткен Ақжол таң сәріден тұрып, қара керге ер салған. Қазан айының басындағы таңғы салқын тұла бойын жаурата бастаған соң, малақайының құлағын түсіріп, егінің астынан тарта байлап қойды. Таңертеңгілік чайға да қарамай, елпек жүрісті қарагердің үстінде құшына отырып, ертістің жағасымен өрлеп тартты. Кеше өзенді құлдай жағалап, оның арғы күні қыр жақты шолып келген, оның бұл үшінші күнгі бет алған бағыт еді. Әлде қалай бүгінгі жүрістен жолы болмаса, тападай тал түсте үйдің қасында тұрып ізім қайым жоғалған қара байталдан күдерін бір жолата үзбекші. Жығылған үстіне жұдырық дегендей, соңғы кездер онсыз да ойы оңға бөлініп, санасы сарыуайым сергітпей жүргенде, қолында тұрған ағадал малынан айырылғаны тағы бір тосыннан кейліккен қырсық болды. Әйткенмен тал түсті қас пен көздің арасында қолды боп кетті деуге көңіл құрғыр дауаламай-ақ қойды. Өйткені байталдың сыры өзіне мәлім болатын. Анда-санда күйті келген кезде айғыр іздеп, көрінген жылқыға қарай кісінеп, чаққылай жөнелетін. Бірақ та қарғыс атқыр қара байталдың бірде-бір айғырдан жолы болмай-ақ қойды. Кездесе кеткен айғырға жанасалап кеп, мекірене бауырын иіскелеп, танауын үйкеп, қаншама сүйкөнгенімен жолатпайды. Жымыраңдап тістелеп, үйірінен шығарып, қуып жіберетін. Күйлеген байтал сонан соң келесі көрінген жылқыға, онан келесіне солай да солай күні бойы қара тер болып, шапқылаумен кете беретін. Ақжол қара байталдан жаз бойы осылай неше дүркін жоғалтып ап, ізін суытпай ат сабылтып жүріп, әзер тауып алғаны бар еді. Бұл жолда осындай үміт жетегімен таң сәріден атқа қонған еді. Оның үстіне сол күнгі түс әлетінде әлде бір қара жылқының өріске қарай құйын-берін шапқылап бара жатқанын көздері шалып қалған, бірнеше кісінің сөздері де көңілге үміт ұялатқандай болған. Әйткенмен оқтаудай жұмыр семіз байтал ұрылардың қолына ілігіп кетті ме деген күдігі де жанын мазалай береді. Айғырдан шығып құлын берсе берер, бермесе не соғымдық болар, не сатып кәдеге жаратармын деген оймен жазғы тұрым біраз уақыт қоспа жемге тойғызып жіберіп еді. Алғашқы тебіндеген көкке жайла салысымен көп көшікпей өлі жүнін тастап жылтырап сала берген. Сонан соң айғыр іздеп жанталасып кеп, бірақ үшке толып, денесі жетілген, жүні жылтылдап тұрған қара байталына айғыр біткеннің қырын қарайтын сырын Ақжол олай ойлап, бұлай ойлап ұқпай-ақ қойды. Ол бүгінде ертіс жағасында жыныс тоғайды тауса тінтіп, әдет қабаққа шығып, қыр жақты болжап, жалықпай жүріп келеді. Анда-санда араларын андыз-андыз жайылып жатқан, үйір саны 5-10-нан аспайтын топ жылқылардың бәріне бұрылып барып қайтады. Ақжол соңғы 2-3 жылда бұл жаққа қарай ұзап шықпап еді. Ендігі байқағаны қыры мен ойының бірдей шалғыны желкілдеп, тусып бара жатқандай көрінді. Мал аяғы тимеген жер тусымайда қайсын деп ойлады іштей. Бір кездері іргелі шаруашылықтың табын жылқылары жазда қырында өрістеп, қыста ойға ауысып тебіндеп жататын кездің өзінде ескі шөбі жаңасына қосылып, таусылмай қалатын шұрайлы өлкенің оты қазір мүлде сиреп, әр жерден бір көрінетін жылқыға нұр тойылсын ба,
Ol gözde Kеңçar жылқысын ба, өзі де бір қыдыру баққан болатын. Не секілді жер баспайтын сәйгүліктердің қызығын да сонда көрген. Ай аяғында санақ жинап, жүздеген жылқыны қосып айдағанда, шіркіндер жер солқылдатушы еді. Жерекеш жердің өзі құлазып, жетінсіреп қалғандай ма? Ақжол ат жалын тартып мінуге жарағаннан бері Алғабас Кеңшарының жаман атын құлағы шалмаған. Керісінше жыл сайын егіні жайқалып, малы өсіп дегендей тасы өрге домалап, жоғарғы жақтан неше түрлі сыйлықтар алып жатқаны есінде. Талай газет беттерінен алға басқан Алғабас атты мақалалар да оқығанды. Енді ғой сол бір іс ілгері тұрып тұрған, іргелі шаруашылықтың мыңғырған малы мен дүрілдеп тұрған сан түрлі техника, дүние мүлкінен ауыз қалар жұрнақта қалған жоқ. Бәрі жекешелендіру деген желеумен құрдымға кетіп құрыған. Ол кезде ауыл тұрғындары жеке меншік жылқысының өзі тай жабағысын қосқанда толықсыған бір табын еді-ау. 4 жылқышы қысы бойы тыным таппай қайырып бағатын. Ақжолдың өзі де жылдағы өсімін керегіне жаратса да, өзін саны оннан түспейтін. Жау жағадан алғанда бөрөтектен алады дегендей, соңғы жылдары еркінсіп алған ұрылар оңды солды тиісіп таусып бара жатқан соң, қалған аз ғана жұрнағын иелері қолдарына таратып алған. Бірнеше күн ат сабылтып әбігерге түсірген Қарабайтал да Ақжолдың жылқы тұқымынан қалған жалғыз тұяқ еді. Ол бүгінде түс ауғанша дамылсыз жортқанымен жолы болар түрі байқалмайды. Қарагердің де аяқ алысы баяулап, өзінің де 2 қара саны үзіліп шаршай бастаған соң, жарғабақтың үстіндегі қыстаққа қарай ат басын бұрды. Бұл жерде бұрын Алғабаспен іргелес жатқан көрші Кеңшардың малшылары қыстайтынын білетін. Түтіні будақтап жатқан шет күйге кеп түсіп, ат байлағанша үйден шығып келген жас келіншектің жылы шырайы сәлде болса жолаушыны сергітіп жібергендей болды. Келіңіз аға, кіріңіз, ата үйде деп есік ашып бәйек болып жатыр. Ақжол кіреберісте етігін шешіп, сыртқы киімін жеңілдеп жатқанда, келіншек атасына қонақ келгенін білдіріп те қойған екен. Сырт көзге 80-ді қусырып қалған-ау, дерліктей сом денелі отағасы аман сәлемнен кейін ауыл қазағының әдетіне басып, Ақжолдың ата тегі, аты жөнін, ағайын туысын тәтпештей сұрап танысуды бастады. Сонан соң сәл ойлана отырып, Алғабастың азаматымын бе? Бір кездер Алғабастың ат атағы жер жарып тұрушы еді. Енді не қалдесіңдер деп бір қойды. Жас келіннің қаймақ қатқан ыстық шайын іше тұрып, Ақсақал мен Ақжол бір қыдыру әңгіменің бетін ары қаратты. Әйткенмен Ақжолдың бал есілдесі Қарабайталдың төңірегінен ұзамай-ақ қойды. Отағасы Ақсақалдың ашық жарқын кеңес қойын кейін байқаған ол, ойындағысын ақтарып, ішін орталатып алғысы келгендей, Қарабайталдың қашаннан жоғалғанын, айғырдың қалай қуып жіберетінін айтып, әңгіме арнасын қайта-қайта бұрып әкелді. Бұл ұриттерге бір зауал болмай-ақ қойды ғой. Осы жоғалған Байталдың жаңа туа сала, көзін ашар ашпастан жетім қалды. Тіпті болмаса ауызданып, енесінің алғашқы уызын бір сормай қалғанын қайтерсің. Шығысыға есіп ашты дегендей, сол кезде өзімнен де болып кетті. Көкек айының орта шені болатын, жер жаңа тебіндеп, көктеп, мал өріске шыға бастаған. Желіні жетіп алқылдап тұрған биені бойын жасынты деп, түс әлетінде қорадан шығара қойдым ғой. Түскілік шай ішіп қайта шықсам бием жоқ.
Boşalap ketdi. Aydalaga tuğup kalgan ölötüm boldu dep äýelim bezek kakdy. Özüm de zarek bolgan jok. At dertdewge de tagat tapmay jaýdak minesap günü boýu aýnalany çapdym. Gün batyp öz baýlaganja dym tabalmadym. Erteňinde taň bozara bere kaýta atlandım. Oýpurmay aga, adam ömründe ne sekildi sundukdy köredi eken goý. Bir jıranyň içinde kulday şawup keli jatsam, bir jerde jaňa tugan jas kulundy kaldyrypdy da, enesin bawuzdap işek karnına aktaryp tastab alyp ketipdi. Endi bir jerde basymyn 4 syrak jatar. Aynala beýbereket jaşyragan gyp-gyzyl ala kan. Bastabynda öz gözüme özüm senbey sileyip turup kalsam gerek. Endi bir satda iki gözüm çymyldykdanyp, basym aynalyp atdan awutkyp bara jatganymdy seze goýdum da, özümdi özüm ustap äzer oňaldym. Gözüm körüp tursa da köňülim dawalamay, jerde jatgan basty awdaryp döňkörüp köre berdim. Däl Karagar biýeniň özüki. Janywar onan burun 7 gulun bergen ama biýe bolar. Jaranasy kebe goýmagan jas kulun tüngü salkynda toňup galypdy. Çöke düşüp dir-dir etip jatyr. Ötörüs ötdi. Qurboska kaýgyryp durgan men ne düşedi? Kulun döňgörüp üýge alyp geldim. Jetimdi Hudaý jebeydi degen ras eken. Sätin salganda sol günü sirimiz tuğa kaldı. Sarı uzun savguzyp jiberip aldy men kolunga emizdim. Beýşaranyň awuzy muzdap, jagy karsyp kalgan eken. Jalmaňdap, ögüp jaşyp, äzer degende bir gesedeýin jutganday boldy. Äýtgen men taňdaýyna jylybyzyň dämi bargan soň, boýuna bolumsuz kuwat alganday kozgalaktap, tanawy men eldeneni türtbek dep tamak izdegendey syňay baýkatdy. Tegi mal emispi? Birte-birde ikemge gelip öýrenip ketdi. Emizdeki takyldykyny sorup tawsa şibalatym boldy. Janywar sol syryymyzyň özü de bir sawganda çelek dolduruş edi. Özümüz urtdan da işpey, kulum men buzawga bölüp bere salamyz. Süýtüp ekewi de egiz tuganday kora içinde birin-biri iskelep oýnaktap, birine biri büýürlerin tüýüşdürüp jatyp, birte-birte äbden bawyry basyp ketdi. Keş görüşten syrlar gelip maňaýdagy buzaw daýynjalary möňürüp azan-gazan bolup jatkanda kulunda küldür-güldür kisnep dybys berip goýady. Janywar süýtüp jirip tez otdygyp jem çökke awuzyny gelsoň kütümniň arkasynda kulpyryp çyga geldi. Gazyrga deýin kaýmagynan aýyrgan süt sirnesin kuýup goýsaň kunuga jutup alady. Bil jaza tipti denesi de tolup, günü jyltyrap küýlenip algan edi. Tagda urular ilibek etdime dep korkamyn. Äý bilmeýmin, bugün tabylmasa barar jerim tawsuldy dep torukdy. Bagadadan beri onuň äňgimesini deýin goýa tyňdap oturgan otagasy. Karabaytaldyň hikaýasy oşlaýdy dep oýlanyp oturup baryp sözün jalgady. Egerde kara biýiň osy jol tabyla kalsa, taýtyp koluňdan çygara görme. Ne sogumga soýup gyzygyň görgeniň, ne satyp kädeňe jaratkanyň jön. Äýtmese ol biýe bolup sagan ösüm berip jarytmaýdy. Bul jylky degen janywar eň sezimtal da hasyetli mal. Aýgyrlar öz tukumyndan tugan urgaşsyn, ýüründen kuwup çygaryp jibermeými? Baska eş kanday mal ola istemeydi. Al senin baytalyňda aýgyr bitkeniň jolatpay jerisine önüň syr uzy men awuzdangandygynan bolgan. Demek onan syrdyň isi çygyp durady. Onda is bekerçilikde biline goýmaýdy da, küýtü gelgen gezde bir kurap çyga geledi. Onu aýgyr birden sezedi. Gördüňbe ataňdan nälet orular baytalyňdy. Yerge tüse sala jetim gyp tastagany men goýmay, janywardy ömürlük hasretke batyryp ketdi. Egerde sen jas kulundy syr sütümen emes, biýe sütümen asraganda munday bolmawşy edi.
Birak bastarың jas, bilmeysindir goy. Ömürde körgönüňden körmegeniň köp degen osu. Kaşanda isterimde жүрсün, mal bolsun, adam bolsun, ana oğuzu, ana sütünden arka kasiyetli nersi jok. Äsirese ana emjegindegi eň algaçky oğuzga toygan bala da tölde boyuna ömürlük när kuwat jynaýdy eken. Sarıwızdyň näri närsisiniň kanyna tarap, tepde süýegine siňse gerek. Gazykeň sütben bitgen meniz süýükben gitedi degende betaldy aýta salmagan. Keýbir jasandanadan jetim ösken adamlar da ak sütke aýzy jarmagan neme dep tildep jatatyn da sondukdan. Ana sütü aktady dep, alkap aktamady dep kargap silewdiň özü osnaw ak sütüň ajaýyp kudretine baýlanýşdy. Oýla sözüm, anaňdy mekege jaýap arkalap baryp aýtsaň da, ak sütüniň garyjyn ötül almaýsyň degen tämsil sözden askanganday baga bolmaz. Bürün Gazaktyň aýelleri näristesin kelesi balasyna jökdü bolgança jemiz etir. Tepdi keýbir sargarym bäýbişeler balasy 3-4 jaska gelgençe umraw suwatpay, aragydyk sorguzy jürmegişmedi. Ol gezdegi adamlardyň denesi şymyr, pulgasy kanday kesek diýsin. Ösüniň bäri ana sütüniň kudretine baýlanýşdy bolsa gerek. Hazır goý jas sabydy jasdan asyryp emizgendi goýup, müldü tastap ketip жаткан analar jaýly islegende töbe guykaň çymyrlap janyň türşübedi. Ana oğuzun embegi mal ekiş maldyň özü mınanday küýgeşip jatkanda tastandy balalardyň bolaşakda kanday bilikdi azamat çygar. Bilmeýim äýtebir Gazakka müldü jat kılık dep otagas aksakal endi bir sap ak jolga göz kıygymen karap goýup edi. Onuň bet alpetinen asa bir muňlar iniş reng baýkalady. Mal özü ıslyk degen osu. Neçe ýyl bagyp kakkan adal eňbegi aýdalada birewdiň agyzyna tüsüp geçse kapalanbay kaýtsyn dep oýlagan aksakal. Çäýiň kişi dastarkandyň dämini alap otur dep kaýta-kaýta bäýip bola berdi. Al Agjol baganadan beri müldü öz oýumen oňaşa galgan, aldynda gastan täbeti gaýtyp, ýüreginiň zafyrany kozgalganday bölekçe bir mazasyz güýge tüse berdi. Oslay oturup as gaýryp bolasala, tezirek attanyp ketүүge kamdangan onu dagy dawlanyň esligini aşyp çygaryp sap durup, aga sag boluňuz, joluňuz bolsun degen geliniň jyly şyraýy gana bir sätke bolsa da oý tumandan seýiltip jibergendei boldy. Ösünday geliniň kamkorlugynda oturgan kanday bakytly garya dep oýlady işdi. Jel aýaňdap gelýär. Soňky gezdiň jaslary bozulup bara jatyr dep sebegisigenderdiň awuzlaryna kum guýulsyn sira. Gazaktyň uguzlary bozulgan jok, tepdi de bozulmaýdy. Öýtkeni olardyň közlüği köňüli men därýaday peýli gazekeňden jaralgandan bergi kanna singen kasiyet. Jaňa aksakaldyň aýtganday, ana sütümen bitip süýegimen getgen kasiyet. Agjoldyň çymçytyryk oýtumany endi bir sat Karabaytalga kaýta oýsdy. Osu jolu gözüne bir tüsdi, kaýta golundan çygarmagwa bekidi. Öz oyu kıska deyin ädidi jemdep semirtip, kart söberi sogumuz dep, sabulatyn kalanyň baýlaryna puldap satmakçy. Allah jatsa kelesi gökdemge kelin keleme degen ümidi bar. Onumen gosa ulduň uniwersitet bitirip äkeleten diplomynyň kuwanyşy tagytyr. Hudaý galasa kat-kabat kuwanç. Boganda tawba otga garap kara suwga telmirip oturganymyz jok. Asyp tögülüp attaganda elge jaýmasaň da şaragatly bir toý ötküzүүge gana atanaga farz.
Ösü tektis tәтті қиялдармен ақ жолдың бір сәтке болса да жаны жай тауып, қарабайтал табылып қалар деген үміт оты маздай түскен еді. Үйге қайтқан бетте астындағы қарагердің де кеудесі жіпсіп, адымы ашылып бара жатқандай сыпыра желіспен жүйткіп келеді. Кенет Ақжолдың өкпе тұсынан бір ұшып, бір қонып, бір жерге айқыш-ұйқыш айқасып жүрген құстардың тобырын байқап, ат басын солай қарай бұрды. Сол сәтте жемтік күймелеп, жатпасын деген су ғой сап ете түсті де, қарагерге қамшыны басып, үйім-перен жатты. Жұлдызды аяғы білезде жетіп келген ол, ойлағандай Қарабайталдың жемтігінің үстінен түскен еді. Жемтік дейтінде жарымды ештеңе жоқ. Бейберекет шашылған қанжын, қалай болса солай іреліп, тілім-тілім кесіп тасталған терімен бас сирақ қана көрінеді. Қапелімде жетіп келген атты адамның дүркірей үріккен қарға сауысқандар далп-далп ұшып, тұмсығы тиген жас жемтіктерді ұзап кете алмай, айналасындағы ағаш бұтақтарына жамырай қонды. Атынан апыл-ғұпыл секіріп түскен Ақжол жерде жатқан басты бірер аударып төңкеріп көре салып, кейін шегініп кетті. Қамшылар да құлағының алды ойық ені, басқа маңдайға қақ ортасындағы болымсыз ақ орайы да дәл Қарабайталдың өзі екенін айна қатесіз әйгілеп тұр. Атаңнан әлбет хайуандар деп кешеніп, қолындағы қайыс қамшымен жерді осып-осып жіберді. Қайран жануарым, сен анаңның ақ сүтінен айырған осы хайуандар емес пе еді? Әкеңнің лағнат, лағнат деп жерге түкіріп жіберіп, қарагерге міне сап шаба жөнелгенін өзі де бастабында байқамай қалды. Ашу-ызадан жарылардай болып, құйын-перен құйындатып келе жатқан оның жан жүрегі соңғы кезде жегедей жеп жүрген мұздай суық бір ой қайтадан сап ете түсті. Тіркенепше қадала кеткендей болды. Бағанағы отағасы ақсақалдың айтқан әңгімесінен кейін осы бір сумаңдаған сары уайым бұрынғысынан да ушыға түскен. Тіпті жаңа ғана жемтігін көзімен көріп, аттаған Қарабайталдың өзі лезде ұмытып кеткендей болды. Арагідік мал ғой, малдың орны толар деп, өзін-өзі кіжіне күбірлеп қояды да, осы бір қарығы ашылмаған Қарабайталдан да артық тұтқиылдан тиген сары уайымның жанына тікелей қадалған енді сезгендей. Өстіп өзек өртеніп, күйіп жанып келе жатқанда көз алдында жалғыз қызының жаутаңдаған қос жанары көлбеңдей қалды. Айым күнім деп, отам деп әлпештеп өсірген бақыт гүлі, орта мектепті былтыр бітіріп, айдай бойжеткен болған. Бітіре сала жоғарғы оқу орнына жолы болмаған қызын, биыл төлемді оқудың бірінде түсіремін деп жүргенде, аяқ астынан аяқ ауыр боп қалған. Ақжол көпке дейін білген де жоқты. Білгеннен кейін өзінің қолынан келгені шамалы. Әйтеуір бәрінің жымын білдірмей, жылпылдап жүріп ыңғайлаған өз әйелі Ақайша болатын. Ыңғайлағанда небір жетістірді дейсің, өзінше ел көзіне көрсетпей, қызын қалаға алып кетіп, босанған соң балпанақтай ұл баланы біреуге бере салғанда, түк көріп білмегендей қайта ертіп келген. Ақсақал қарияның айтқаннан кейін Ақжолдың үшін жылан жалағандай болғаны осы оқиға еді. Ақымақ, ақымақ қатын деп өз әйелін өзі іштей сыбап келеді. Ағайшаның ойынша ауыл қатындарының табасына қалмау керек екен, жақсы жар тауып, жырғаулы тұрмыс құру керек екен. Сол үшін де жарық дүниеге жазықсыз келген жас сәбиді ана уызынан айырып, лақтырып тастай салып оған жібін жаққан құрлы көрінбеген. О тоба, қандай қатыгездік, қандай ақымақ. Мені не қара басты, неге араша тұрмадым, неге жөргөктегі нәрестенің обалына қалдым.
Қазақтың осы бір ұяты құрғырдың да чегі бар емес пе? Осы біз табиғи заңды шындық пен ұят деген ұғымның ара жігін неге ажырата алмаймыз? Осы біз жан біткеннің бойындағы нәпсі қасиетін, нәрістелі болу мейірімін, сезімін неге түсінбейміз? Осы біз ана сүтін тата алмай тастанды болып жатқан талайдың ертең кім болып шығатынын неге ойламаймыз? Осы біз неге деген сан сауал, сан алуан ойлар ақ жолдың алқымына тіреліп, тынысын тарылтып келеді. Жал құйрығы сусылдап, шапқан сайын қыза түскен қарагер тізгін тартпаса, өздігінен бәсеңдері түрі жоқ. Күтімде тұрған аттың көптен бері ашы тері ағылып, ойының балқығаны, адымының ашылғанында осы еді. Ұлан байтақ сарыарқаның ақ селеуімен көк шалғыны аралас, желкілдеген кең жазиралы даласынан ескен салқын самал ғана ат үстінде ақ жолдың жанына сая болғандай, жалғыз өзі ойымен оңаша жұлдыздай ағып келеді. Кенет оның санасына тұтқиылдан тағы бір ой сап ете түсті де, жоқ деп даусы қатты шығып кетті. Сәл ойланып барып осы сөзді тағы бірнеше мәрте қайталап, өзін өзі қайрай түсті. Енді міне бұлай іштей өртеніп жүре алмаймын, ол баланы қайтарып аламын, қайтсем де іздеп тауып аламын деп тістеніп жіберді. Осы оймен, осы шабыспен қарагерді қара сүмек қып жеткен Ақжол атты байлай сап, үйіне кіре бере алдынан қарсы келген Ағайшаға аюдай шүйлікті. Қамшы ұстаған қолын көтере жаздап, әзер тоқтатқан. Күйеуінің қара түнек кейпін байқаған әйелі де тіксініп қалды. Не болды саған, бір жерің ауырды ма, байталың табылды ма? Ақымақ, сен ақымақсың. Ойбай-ау, есің дұрыс па? Онымен қорадан шығарып қуып жіберіппін бе? Байталың құрысын, онан әрмен кетсін. Мен мына сенің ақымақтығыңды айтамын. Сен. Кетер деп күйеуі қаһарынан Ағайша тайсалып бергенде, ар жағынан Бақытгүл жетіп келген. Әке, не боп қалды? Неменеге чаң-чұң болып кеттің деп жақындай беріп еді. Ақжол екі бетінің қан сөлі қашып, жүдей қалған қызын құшақтай алды. Өзінің қарасына көлкөктей қалған ыстық жасты жасыруға тырысты. Ботам, қара байтал келмеске деп жалтарған болды. Ақын Алақанұлы, оқыған қабілет Бәделхан, 2026 жылы Наурыз.